Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгін біз 5 сынып математикасының жай бөлшектерді, аралас сандарды ортақ бөлімге келтіру тақырыбын өтетін боламыз. Сонымен, жай бөлшектің негізгі қасиетін пайдаланып, 6-дан 5 бөлшегін бөлімі 12-ге тең бөлшекке түрлендірейік. Ол үшін 6-дан 5 бөлшегінің алымын да бөлімін де 2-ге көбейту керек. Себебі 12-ні 6-ға бөлсек, біз 2 деген санды аламыз. Сонда бізде 6-дан 5-ті аламыз да, оның алымын да бөлімінде 2-ге көбейтеміз. Сонда біздегі бөлімі 6 көбейтілген 2 болады. 6-ны 2-ге көбейтсек, бізде әлбетте 12 болады. Неке бөлшектің бөлімін 12-ге келтірдік. Және алымын да 2-ге көбейттік. Алымы да 2-ге көбейтілгенде, яғни 5-ті 2-ге көбейтсек 10 болды. Яғни 12-ден 10 деген бөлшекті алдық. Осы жерде 12-ден 10 деген бөлшек пен 6-дан 5 бөлшегі бір-біріне тең. Себебі біз алымын да бөлімін де 2-ге көбейттік. Сонымен мұндағы 2 саны 6-дан 5 бөлшегінің толықтауыш көбейткіші деп аталады. Берілген бөлшектің толықтауыш көбейткішін табу үшін жаңа бөлімді сол бөлшектің алғашқы бөліміне бөлу керек. Бөлшектің жаңа бөлімге келтіру үшін оның алымын да бөлімін де көбейтетін сан толықтауыш көбейткіш деп аталады. Есептеулерде толықтауыш көбейткіш сәйкес алымның үстіне жазылады. Былай. Мысалы 4-тен 3-ті біз толықтауыш көбейткішке, яғни 2-ге көбейтетін болсақ, оның төбесіне осылай 2 деген санды жазып қоямыз. Бөлшектің үстінде осылай тұрады да толықтауыш көбейткіш. Және оны екеуіне де көбейтеміз, яғни алымында бөлімінде осы толықтауыш көбейткішке көбейтеміз. Сонда 2-ні 3-ке көбейтсек бізде 6 болады. 2-ні 4-ке көбейтсек бізде 8 болады. Осылайша біз алымында бөлімінде толықтауыш көбейткішке көбейте аламыз. Кез келген берілген 2 бөлшекті бірдей жаңа бөлімге келтіріп түрлендіруге, яғни ортақ бөлімге келтіруге болады. Есептеулерде көбінесе бөлшектер ең кіші ортақ бөлімге келтіріледі. Ол үшін бөлшектердің бөлімдердің ең кіші ортақ еселігін табу керек. Мысалы, 5-тен 3 және 4-тен 1 бөлшектерін ең кіші ортақ бөлімге келтірейік. Бұл жерде ең кіші ортақ еселік 5 пенен 4-ке ол 20. Екеуі де бөлінетін ең кіші ортақ еселік бізде 20 болып тұр. Демек 5-тен 3-ті және 4-тен 1-ді бөлшектерінің ең кіші ортақ бөлімі 20-ға тең екен. Енді біз оларды көбейтеміз. Яғни бізде 5-тен 3 болатын болса, бөлшектің бөлімі 5 болса, бөлшектің бөлімі 20 болу үшін біз 5-ті 4-ке көбейтеміз. Яғни толықтауышымыз бізде 4-ке тең болады. Сонымен 4-ті біз 5-ке көбейтеміз, 20 болады. 3-ті 4-ке көбейтеміз, 12 болады. Дәл солай 4-тен 1-мен де жасаймыз. 4-тен 1-ді аламыз. 4-тен 1-дің бөлімі 20-ға келу үшін біз оны 5-ке көбейтуіміз керек. Мінекей 5-ке көбейтеміз, яғни оның толықтауыш көбейткіші бізде 5-ке тең. 5-ті 4-ке көбейтсек 20 болады, және 5-ті 1-ге көбейтсек 5 болады. Мінекей осылайша 2 бөлшек алдық, 20-дан 12 және 20-дан 5. Бөлшектің бөлімдері 20-ға келтірілді. Берілген бөлшектердің бөлімдерінің ең кіші ортақ еселігі сол бөлшектердің ең кіші ортақ бөлімі болады. Жай бөлшектердің ең кіші ортақ бөлімге келтіру. 6-дан 1 және 8-ден 3 бөлшектерін ең кіші ортақ бөлімге келтірейік. Бірінші, 6 және 8 сандарының ең кіші ортақ еселігін тауып, оны жазамыз. Ең кіші ортақ еселік 6 және 8 сандарына ол 24. Бөлшектердің әрқайсысының толықтауыш көбейткішін табамыз. Ол үшін 24-ті 6-ға бөлеміз. 24-ті 6-ға бөлсек, бізде 4 деген сан шығады. Демек, бұл 4 деген сан 6-дан 1 бөлшегінің толықтауыш көбейткіші. Ары қарай 8-ден 3 бөлшегінің толықтауыш көбейткішін табу үшін біз 24-ті 8-ге бөле саламыз. Сонда 3 деген сан шығады. Демек, 8-ден 3 бөлшегінің толықтауыш көбейткіші бізде 3-ке тең. Бөлшектердің әрқайсының алымында бөлімінде сол бөлшектердің толықтауыш көбейткіштеріне көбейтеміз. Яғни 6-дан 1-ді аламыз. Мінекей 6-дан 1 тұр. Сонымен 6-дан 1-ді алып, оның толықтауыш көбейткіші 4 еді. Мінекей 4-ті аламыз да, оның алымына да көбейтеміз және бөліміне де көбейтеміз. Сонда бізде 24-тен 4 деген сан шығады. 6-ны 4-ке көбейтсек 24 болады. 1-ді 4-ке көбейтсек 4 болады. Мінекей 24-тен 4 болды. Бөлшектің бөлімі 24-ке келтірілді. Сонымен мұны 8-ден 3-пен де жасаймыз. 8-ден 3-ті аламыз. Және оның алымында бөлімінде 3-ке көбейтеміз. Себебі бізде толықтауыш көбейткіш 3-ке тең еді. Мінекей 3-ті 3-ке көбейтсек бізде 9 болады. 8-ді 3-ке көбейтсек 24 болады. Мінекей бізде сонымен 24-тен 4 және 24-тен 9 деген сандар шықты.
Сонымен берілген 6-дан 1 және 8-ден 3 бөлшектерінің ең кіші ортақ бөлімге келтіріп, 24-тен 4 және 24-тен 9 деген бөлшектеріне түрлендірдік. Екеуінің де бөлімі 24-ке айналды. Яғни ең кіші ортақ бөлімге келтірілдік. Бөлшектердің ең кіші ортақ бөлімге келтіру үшін сонымен бізде берілген бөлшектердің бөлімдерінің ең кіші ортақ еселігін, яғни ең кіші ортақ бөлімін табу керек. Және бөлшектердің әрқайсысы толықтауыш көбейткішті табу керек. Әрбір бөлшектің алымы мен бөлімін сол бөлшектердің толықтауыш көбейткішіне көбейту керек. Екі бөлшекті ортақ бөлімге келтіру керек болса, олардың ең кіші ортақ еселігін табамыз. Және ең кіші ортақ еселікті аламыз да осы сандарға бөлеміз. Мысалы 24-ті 6-ға бөлдік, одан кейін 24-ті 8-ге бөлдік. Осылайша екеуіне де керекті толықтауыш көбейткіштерін таптық. Одан кейін осы толықтауыш көбейткішті сол бөлшектердің алымына да бөліміне де көбейттік. Сонда бізде ең кіші ортақ бөлімге келтірілді, яғни 24-тен 4 және 24-тен 9 деген. Енді аралас сандарды ең кіші ортақ бөлімге келтіру. Мысалы 2,9-дан 2 және 3,15-тен 1 аралас сандарын ең кіші ортақ бөлімге келтірейік. Шешуі: аралас сандардың бөлшек бөліктерін ең кіші ортақ бөлімге келтіреміз. Оның бөлшек бөлімдері әлбетте көріп тұрамыз, мінекей 9 және 15 сандары. Осы бөлімдерін аламыз да ең кіші ортақ еселік табамыз оларға. Бұл жерде 9 және 15 сандарына ең кіші ортақ еселік бізде 45 болады. 45-ті аламыз, 9-ға бөлеміз. Сонда 5 деген сан шығады. Бұл 2,9-дан 2 деген санның толықтауыш көбейткіші. Енді 45-ті 15-ке бөлеміз, сонда 3 деген сан шығады. Бұл 3,15-тен 1 бөлшегінің толықтауыш көбейткіші. Алымында бөлімінде сол толықтауыш көбейткіштерге көбейтеміз. Сонда 2,9-дан 2 деген сан болатын болса, оны осы 5-ке толықтауыш көбейткішіне көбейте береміз. Және толықтауыш көбейткішті қойған кезде жоғарысына қойып қоя аламыз. Сонда бізде 5-ті 2-ге көбейтеміз, 10 болады. Ал 5-ті 9-ға көбейтеміз, 45 болады. Және мұндағы 2 саны, яғни бүтін бөлігі, ол сол күйі тұра береді. Мысалы 3,15-тен 1 болса, оны толықтауыш көбейткіші бізде 3 болған еді. 3-ті аламыз да 1-ге көбейтеміз, 3 болады. Және 3-ті 15-ке көбейтеміз, 45 болады. Ал оның бүтін бөлігі сол күйі тұра береді. Жай ғана толықтауыш көбейткіш тұратын болса, оны бөлшектерге ғана көбейте саламыз, болды. Яғни аралас сандарды ең кіші ортақ бөлімге келтірілген кезде осылай келтіреміз. Сонымен 2,45-тен 10, 3,45-тен 3 деген 2 сан алдық. Екеуінің де бөлімдері 45. Ал бастапқыда бізде 9 мен 15 еді. 10-нан 1 және 22-ден 3 бөлшектерінің ең кіші ортақ бөлімге келтірейік. Енді біз 10 және 22 сандарына ең кіші ортақ еселік табамыз. Ол үшін 10 деген санды біз осылай жіктеп алайық. 5 көбейтілген 2 деп. Одан кейін 22 санын 2 көбейтілген 11 деп жіктеп аламыз. Сонымен сандардың ең кіші ортақ еселігін тауып, оны жазамыз дейді. Ең кіші ортақ еселігін тапқан кезде, осы көбейткіштерді пайдаланып, біз ең кіші ортақ еселікті таба аламыз. Мұнда 10 санында 5 және 2 сандары бар. Ал 22 санында бізде көбейткіштері 2 және 11 деген сандардан тұрады. Сонымен біз екеуінде де қайталанбайтын сандарды тауып, мұнда жазамыз. Бұл жерде 5-ті жазамыз. Сонымен көбейтілген 2 дейміз. 2-ні бір ғана рет жазамыз. Себебі 2 мұнда қайталанып қойған. Сонымен 2-ні бір жазып аламыз, одан кейін 11 дейді. 11-де мұнда тағы да ол қайталанбаған, сондықтан мұнда 1 11-де жазамыз. Сонда 5 көбейтілген 2 көбейтілген 11 болады. Бұл не үшін десек, бұл үшеуін көбейткен кезде біз 110 деген санды аламыз. Бұл 110 саны бізде ең кіші ортақ еселік болып шыға келеді. Олардың толықтауыш көбейткішін табамыз. Мұндағы 110 санын 10-ға бөлеміз. Сонда 11 деген сан шығады. Ол 10-нан 1 бөлшегінің толықтауыш көбейткіші. Одан кейін 110-ды біз 22-ге бөлеміз. Сонда біз 5 деген санды аламыз. Бұл 5 деген сан 22-ден 3 бөлшегінің толықтауыш көбейткіші болып шыға келеді. Енді біз бөлшектердің әрқайсысының алымында бөлімінде сол бөлшектердің толықтауыш көбейткішіне көбейтеміз. Енді бізде 10-нан 1 деген бөлшекті алайық. Оның толықтауыш көбейткіші 11. Мінекей 11-ді аламыз, оның алымына көбейтеміз және бөліміне де көбейтеміз. Алымына, яғни 1-ді 11-ге көбейтсек 11 болады, ал бөлімі 10-ды 11-ге көбейтсек 110 болады. Мінекей 110-нан 11 деген санды алдық. Одан кейін 22-ден 3. 22-ден 3-ті аламыз, оның алымында бөлімінде толықтауыш көбейткіші 5 болғандықтан 5-ке көбейтеміз.
3'te 5'ke köýtsek 15 bolady. 22-ni 5'ke köýtsek 110 bolady. Mineki görüp atganymyzday biz 110dan 11 degen san aldyk 10dan 1den. Al 22-den 3'ten biz 110dan 15 degen san aldyk. Görüp atganymyzday ikewinde de böljekniň bölümleri 110 boldy. Ýagny ortak bölümge keltirdik.